Дүйім жұртты дүрліктірген Қордайдағы жағдайға қайта оралсақ, Жамбыл облысы Қордай ауданының аумағында төтенше жағдай жарияланды. Бұл жөнде облыс әкімдігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Өңірдегі бірнеше ауылдың тұрғындары арасындағы кикілжің салдарынан кейінгі жағдайға техногендік сипат беріліп отыр. Қазір Қордай ауданындағы ауруханадан тілшіміз Гүлжан Көленқызы тікелей байланысқа шығып тұр. Гүлжан, соңғы жаңалықтармен бөліссеңіз. Қайырлы таң, Марал. Дәл қазір біз Қордай қаласындағы орталық ауруханада тұрмыз. Бұл ауруханаға кешегі жаппай бұзақылықтан зардап шегушілердің көп бөлігі жеткізілген. Атап айтқанда 27 зардап шегуші жатқызылды дәл қазір. Олар ауруханада жан-жақта ем алуда. Айта кетейік, ауруханаға түскендердің көпшілігі оққа ұшып жарақат алғандар. Біз осы аурухананың бас дәрігерімен байланысуға әрекет жасадық, бірақ ол әзірге мүмкін болмай тұр. Біздегі бар ақпарат әзірге осы Қордай қаласына келердегі тағы бір жолдан байқағанымыз, шекараға қарай бірнеше қазақстандық жедел жәрдем көлігі аттануда. Ол тұстағы жаңалықтармен алдағы шығарылымдарда бөлісетін боламыз. Біздегі бар ақпарат әзірге осы. Гүлжан, алдағы жаңалықтарымызда сізден тың ақпарат күтетін боламыз. Рахмет.